Сәлем, достар! Бүгін сіздермен бірге украиндық тағам борщтың рецептімен бөлісетін боламын. Қырыққабат сорпасы. Ол үшін мен қазанға сүйекті сиыр етін салып, алдын ала қайнатып қойдым. Сорпамен. Қазір көкөністерді дайындайтын боламыз. Сорпамыз қайнап жатыр. Зажарканы дайындайық. Сып тұрған табаға 2-3 ас қасық сұйық майды құямыз. Етіміз майлы болса, майды азырақ құйсаңыздар болады. Зажаркамыз дайын болды. Қазір сорпаның үстіне саламыз. Окей, дайын болған сүйек пен етті сорпадан аламыз. Сорпаны сәл сүзіп аламыз. Алдымен картошканы салып қайнатып қоямыз. Отты көтеріп, картошканы қайнатамыз. Қуырып дайындап қойған зажарканы да сорпаға саламыз. Сорпамызды картошка піскенше жайлап қайнатып қоямыз. Қазір 40 қабатты турап үстіне саламыз. Капустаны жіңішкелеп турап, сорпаға саламыз. Сорпамызға қабатты саламыз капуста. Сорпа дайын болғанша жай отпен бұқтырамыз. Піскен етті турап аламыз жақсылап, сосын сорпаның үстіне саламыз. Сыйыр еті жұмсақ. Көкөністің бірі қызылша. Қызылшаны мен алдын ала буға пісіріп алып, турап қойдым. Бұл сорпа дайын болғаннан кейін үстіне салатын боламыз. Және консервированный қиярдың рассолы. Оны да дәмдеу ретінде сорпаға құямыз. Етті де турап қойдым, қазір үстіне саламыз сорпаны. Қызылшаны сорпаға салдық. Араластырып қоямыз. Рассолды құямыз. Жай отқа қойып, бұқтырамыз. 15 минуттай. Сорпаны салдық тұздаймыз. Сорпамыз онсыздай тұзды, сонсыздай аз ғана. Және қараңыз. Сорпамыз дайын болып қалды. Қалатымыз қазір етті салатын боламыз үстіне. Бес он минут бұқтырамыз. Сорпа дайын. Мінекей біздің бүгін 40 қабат сорпамыз дайын болды. Видеоны соңына дейін қарап, менімен болғандарыңызға көп рахмет. Рецепттерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қоңырау басып, жақсы тілектеріңізді қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған Лида. Каналымда келесі кездескенше күн жақсы болсын, достар. Астарыңыз дәмді болсын.